Ассаламу алейкум, қадірменді ағайын, эфирде әдеттегідей бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары. Студияда мен Ершат Жаскеленұлы, алдымен назарларыңызға бүгінгі жаңалықтар аңдатпасын ұсынамыз. Ішкі істер органдары жергілікті полициямен біріктіріліп, полиция департаменті деп аталатын болады. Ал қол астындағылар жемқорлықпен ұсталса, ішкі істер министрі Қалымханбет Қасымов ресми түрде отставкаға кетуге дайын. Қаратөбе ауданында екі кәсіпкер өз жобаларын жүзеге асыруға қолдау алатын болды. Оларға 3,5 миллион теңгеден астам грантқа ие болу мүмкіндігі беріліп отыр. Орал қаласында жоғалып кеткен 23 жасар қыздың денесі табылды. Полицейлердің жалақысын көтеруге олардың лауазымы кедергі болып отыр. Ал қылмыспен күресуге халықтың көптігі әсер етуде. Енді ішкі істер департаменті деген атау болмайды. Ішкі істер органдары жергілікті полициямен біріктіріліп, полиция департаменті деп аталатын болады. Ал қол астындағылары жемқорлықпен ұсталса, ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымов ресми түрде отставкаға кетуге дайын. Ішкі істер органдарындағы жаңашылдықтар мен кемшіліктер бүгін өткен үкімет отырысында басты назарда болды. Тілші репортажынан. Еліміздің бас полицейі енді ішкі істер департаменті деген атау болмайды. Ішкі істер органдары жергілікті полициямен біріктіріліп, полиция департаменті деп аталатын болады деп хабарлады. Ал полиция сержанттарын офицерлік лауазымға ауыстырып, тәртіп сақшыларының жалақысын көтеріп, кадр сапасын жақсартуды қолға алмақ. Қазір 3,000-нан астам лауазым офицерлікке ауыстырылған. Үкімет басшысы алдында есеп берген министр мен өңірлік департамент басшылары әкімдер қылмыспен күресте сылтау іздеді. Олар жыл сайын тұрғын үй құрылысы өсіп, көшіп келушілер артып, қалаларда қылмыс өсті дегенді алға тартқан еді. Жалпы халықтың саны тез, ең тез өсіп келе жатқан қала, және мына объектілердің де саны көбейіп бара жатыр. Мысалы, пәтерлердің саны көбейгеннен жаңа пәтерлердегі ұрлықтарды көтеріп жатыр. Бірақ бұл себептер, бірақ негіз бұл әрине түсіну как бы не объяснение. Алайда премьер-министр мұндай сылтауды алға тартпауды айтып сынап тастады. Ал ішкі істер министрлігіне ақпараттық тұрғыдан ашық болуға кеңес берді. 12-де миллионнан жоғары текшеметр үй соғымыз ба? Егер де солай болатын болса, онда Қалмұханбет Нұрмұхамедұлы алдын ала жоспарлайды. 10%-ке өсетін болса, қосыла алатын үйдің саны, қылмыстың саны 15%-ке өседі деген. Бұл енді мен ойымша дұрыс емес ол. Пәтерді көп сақтық, сосын пәтер ұрлығы көбейді. Автокөлікті көп сатып аламыз, автокөлік ұрлығы көбейеді деп. Онда біз не жұмыспен айналысатын боламыз? Әрдайым осындай сылтау тауып отыратын болсақ. Ал патрульдік полицияны бейне тіркеу жабдығымен қамтуда кемшіліктер орын алып жатыр, дейді министр. Әр өңірде әртүрлі сападағы бейне түсірілім сатып алынған. Ал полицейлердің жұмысының адалдығын тексеру үшін 36 сағат жұмыс істейтін бейне түсірілім қажет. Ол тек Атырау өңірінде ғана бар екен. Министр жол полицейлерінің бейне түсірілімді тоқтатып қойып, пара алатынын жоққа шығара алмады. Коррупция дейміз, коррупцияға бізге мына препятствие болып жатыр. Ол мына 16 жылдан бастап мына лидер регистрация алған жерде үшке төмендеді мына коррупционный преступлениелер болды. Дегенмен сондай деректер бар ғой да, қанша тіркелді? Жаңа сөндірді. Бар, соны берейік деп. Ал қол астындағылары жемқорлықпен жария болып жатса, Қасымов жыл орын тапсыруға дайын. Әр жағдайды оны тексеру керек. Оның кінәлі қандай болады? Ал енді орынбасарым осылай істесе, әрине біз бәріміз отставка кетуіміз керек. Сондай ақ бас полицей ұрланған ұялы телефондарды шетелден іздеп табатын бағдарлама әзірленіп жатқанын айтады. Елімізде ұрланған телефондардың 87% Қазақстандағы осылады. Тіпті қолды болған телефондар Ресей, Қытай, Өзбекстан, Қырғызстан асып кетіп жатқан көрінеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Қазақстанда 20 цифрлық ферма құрылады. Ауыл шаруашылығы бірінші вице-министрі Арман Евнеев енді жер телімдерінде электронды форматта беретін боламыз деп отыр. Мәселе бүгін өткен үкімет отырысында қаралды. Евнеевтің айтуынша, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасы бойынша агроөнеркәсіп кешенінде 5 жыл ішінде еңбек өнімділігінің артуы және қайта өңделген ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспорты кемінде 2,5 есеге өсуі көп дәрежеде агроөнеркәсібінің цифрландыру есебінен қамтамасыз етіледі.
Агроөнеркәсіп саласын дамыту үшін 20 цифрлық ферма және 4000 алдыңғы қатарлы фермалар құру және процестер мен мемлекеттік қызметтерді 100% автоматтандыру көзделіп отыр. Бұл орайда Канада, Түркия, Австралия, Германия, АқШ сияқты елдердің тәжірибесі назарға алынбақ. Мемлекеттің фермер қызметінің әр кезеңінде жағдай жасайтынын көрсетеді. Цифрландыру, онлайн қарыз беру, ауа райын талдау, болжамда, өсімдік өнімін жоспарлауда көп жеңілдік береді. Шаруаларға қажетті кеңестер алуға, мамандарды іздеу мен тарту шығындарын азайтады. Жер телімдерінде электронды түрде тарату қажет. 2019 жылы онлайн несиелендіру бойынша пилотты жоба өткізу жоспарлануда. 2021 жылы процестің толық автоматтандырылуы және көктемгі егістік жұмыстарын жүргізу кезінде бір рет шерту арқылы онлайн несиелендіру жүргізілетін болады. Бүгінгі күні аукциондар мен сауда саттықта жерді алу процесі автоматтандырылмаған және жер учаскелерінің ашық картасы жоқ. 2019 жылдың 1 шілдесіне дейін жеке облыстарда пилоттық режимде жер телімдерін тек қана электронды түрде беру жоспарлануда. Мұның бары алдағы 2 жылда кейін бірақ жүзеге асатын шаруа. Үкімет басшысы бұл бастаманы 2,5 жылға созудың қажеті жоқ деді. Жер телімдерін автоматтандыру туралы 18 жылдың декабрь айында пилот. Ал береміз 2021 жылдан бастап. 2 жыл бойы не істейміз сонда? Тіркеуден өту керек, тексеруден өту керек. Менің ойымша 2,5 жыл күтіп отыру деген ұзақ уақыт. Мамандарды оқытуымыз керек, барлық... Жерді электронды түрде бөру. Оған тез оқыты, 2 жыл оқымайды ғой оны. Енді жоспар бойынша солай жасалған, енді оны қысқартуға жолдарын қарастырамыз. Агроөнеркәсіп кешенінде 5 жыл ішінде еңбек өнімділігінің артуы және қайта өңделген ауыл шаруашылық өнімдерінің экспорты кемінде 2,5 есеге өсуі көп дәрежеде агроөнеркәсіптің цифрландыру есебінен қамтамасыз етілмек. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қаратөбе ауданында екі кәсіпкер өз жобаларын жүзеге асыруға қолдау алатын болды. Оларға 3,5 миллион теңгеден астам грантқа ие болу мүмкіндігі беріліп отыр. Бұл жөнінде өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте мәлім болды. Бүгін Қаратөбе ауданының әкімі Жанат Асантаев тілшілер алдында брифинг өткізіп, бағасы 900 миллион теңге тұратын су құбыры жобасы жөнінде айтып берді. Су құбырының іске қосылуы ресми түрде осы жылдың қыркүйегінде аталып өтілді. Соның арқасында ауданның Шөптікөл, Үшағаш, Соналы, Сулыкөл, Ишанасында 5 бірдей ауылы таза ауыз суға қол жеткізді. Су желісінің жалпы ұзындығы 133 шақырымды құрайды. Биыл бұдан өзге аудандағы Қаратөбе ауылында нұрлы жол бағдарламасы бойынша 14 бір пәтерлі тұрғын үйдің құрылысы аяқталып отыр. Кәсіпкерлік саласы да қарқынды дамуда. Қазіргі күні 667 бизнес субъектісі тіркелсе, оның 78-і биыл жұмысын бастаған. Қазіргі күні Қаратөбе ауданында өндіріс өнімінің қызметі 2 миллиард 321 миллион теңгені құрауда. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша биыл біздің ауданда екі кәсіпкер мемлекеттік грантты ұтып алды. Жалпы сомасы 3,7 миллион теңгені құрайды. Оның бірі кәсіпкер Ахметов 2,2 миллион теңгені ұтып алды. Цех ашып жабдықтарын алуға қамданып жатыр. Жыл аяғына дейін жұмысы бір жолға қойылады. Қаратөбеде өндірілген өнім көлемі 2,5 миллиард теңгені құрапты. Жақында 150 жер теліміне инженерлік желі жүргізу жоспарлануда. Бізде биыл Қаратөбе ауылының ішкі жолдарының жобалық сметалық құжаттары жасақталған болатын. Жолдың ұзындығы 9,2 шақырымды құрайды. Бұдан өзге де ауданда жұмыстар жалғасын табады. Өңірлік коммуникациялар қызметіндегі брифингте әкім тілшілердің сауалдарына да жауап беріп, аудан әлеуеті жөнінде толығырақ баяндап берді. Эльмира Рахмешова, Болат Жағыппар, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Қаламызда балалар арасындағы жұқпалы аурулардың алдын алу мақсатында семинар өткізілді. Аталған семинарға бастауыш сынып мұғалімдері мен медициналық қызметкерлер қатысқан болатын. Негізгі қаралған мәселе балалар арасындағы менингокок, стрептокок және А вирусының гепатитінің алдын алу болдырмау. Семинар тренинг барысында ұстаздар мен ақ халатты абзал жандар пікір таласқа түсіп, жоспарлармен бөлісті. Ұлттық сараптама орталығының қызметкерлерінің айтуынша, бұндай шаралар болашақта көптеп ұйымдастырылады. Ұлттық сараптама орталығы негізі өзіміздің 13 аудандық бөлімшелеріміз бар. Тек қана қала көлемінде емес, барлық облыс
көлемінде біз түрлі зерттеулер жүргіземіз. Біздің есіктеріміз әрқашан біздің облыс тұрғындарымызға ашық. Кез келген сұрақтар бойынша, зертханалық сұрақтар болсын, қала тұрғындарын, облыс тұрғындарын қызықтыратын қандай да бір тақырып болса, барлығына жауап беруге, көрсетуге дайынбыз. Орал қаласында қарттар үйі ғимаратына қатынайтын жол жөнделіп бітуге таяп қалды. Бұл аймақ апатты нысандар санатында болып келген еді. Жүргізушілер ой шұңқырлы жолмен жүруге амалсыз көндігіп келді. Ал биыл бюджеттен осы мақсатқа қаражат бөлініп, көптен күткен жол қалыпқа келтірілуде. Бұл 2017 жылдың наурыз айында түсірілген кадрлар. Жүргізушілер қарттар мен мүгедектерді қамқорлыққа алып отырған мемлекеттік мекемеге қатынайтын жолдың күйін айтып, мұңдарын шағуда. Апатты жол адам өміріне қауіпті тұғын. Жол енді көріп тұр өзі. Жаман, машинаның асты тиеді мына жерде. Істелу керек, тезірек істетсе соны қалаймыз істеткен. Жол шамалы. Қай кездерде осындай уақыттарда ғой, жамбыр уақытта мына жердің бәрі полный су болды. Енді ол уақытта сіздер болмаған барсыздар. Мына асты машинаның астына су кіреді. Шиқылдап машинаның бүкіл ауруы шығады. Биылғы жылдың күзінде көптен күткен аймаққа жөндеу жасалатын болып шешілді. Бірінші кезекте жол жабылып, мердігерлер асфальт төсеуге кірісті. Әзірге жұмыс толық аяқтала қойған жоқ дегенмен көлік қатынасына ашылып отыр. Өткен жылы біздер жобалық сметалық құжаттамасын дайындап қойған едік. 2018 жылы жөндеу бастау алып, қазіргі күні ақша бөлініп жұмыстар аяқталып отыр. Мердігер Анош құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жолдың ұзындығы 900 метрді құрайды. Биыл қалада 50 көшенің жолын жөндеу жоспарланған болатын. Бұл мақсатқа 7 миллиард теңгедей қаражат бөлінді. Лучше, конечно, еще бы тропинки еще сделали. Жақсы болды, жолдардың барлығы дерлік әрленіп, дұрыс қалыпқа келіп жатыр. Мен селекционный ауданында тұрамын. Ол жақта да жолдардың жөнделгені анық байқалып жатыр. Бұрынғымен салыстыруға келмейді. Осы жылда екі жылға жұмыс жоспарланған жобалар баршылық. Тұрғындар жөндеуге байланысты қолайсыздықты бастан кешіріп жатқаны да аян. Сейчас в данный момент уже 38. Биылғы жылға жоспарланған жолдардың 38-інде жұмыс аяқталып отыр. Қалғандарын қазан айының соңына дейін бітіреміз деп жоспарлаудамыз. Ауа райы қолайлы болса, барлығы жоспар бойынша атқарылмақ. Эльмира Рахмешева, Айболат Жақыпар, Александр Грабрев, ТДК 42, телеарнасы. Орал қаласында жоғалған 23 жасар қыздың денесі табылды. Оны соңғы рет таныстары 17 қыркүйек күні ғылыми-техникалық кітапхана аялдамасы тұсынан көрген. Карина Дустанова Ақсайға бару үшін вокзалда такси тұратын орынға өзін жеткізіп тастайтын адамды күтіп тұрған айтқан екен. Марқұмның туыстары бойжеткенде жеткізіп тастауы тиіс жігітте ізім ғайым жоғалғанын хабарлаған. Қазіргі күні Карина Дустанованың өлі денесі табылып отыр. 24 сентября сотрудниками 2018 жылдың 24 қыркүйегі күні полиция қызметкерлерімен 1986 жылғы ер адам қолға түсті. Ол 1995 жылғы бойжеткенді өлтірді деп айыпталып отыр. Орал қалалық ішкі істер басқармасы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99 бабының 1-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеуді бастап кетті. Оралда үш баланың анасын бір аптадан бері іздестіріп жатыр. 38 жастағы Иралия Камышева 2018 жылы 13-ші қыркүйегінде үйден шығып кеткеннен қайта оралмаған. Ал оның күйеуі Дмитрий Малчанов әйелі 3-ші мектеп ауданында тұратын құрбысына кеткенін ғана білетін айтады. Телефонын электр қуатына қосулы күйінде қалдырған азаматша өзімен бірге 100 мың теңге қолма-қол ақша салынған сөмкесін алып кетіпті. Бірнеше күн бұрын тап осы сөмке саябақтардың бірінен бос табылған. Ералияның туған туыстары әйелі жөнінде қандай да бір ақпарат білетін болса, полицияға хабар беруді өтініп сұрайды. Она приходила к подруге. Ол сол күні құрбысына барған, содан кейін оны ешкім көрмепті, ешкім хабарласпады да. Үш күн бұрын біздер барлық әлеуметтік желілерде жария салып іздестіруді бастап кеттік. Көрдім, білдім дегендер жоқ. Егер қандай да бір ақпарат болса, хабарласуларыңызды сұраймыз. Биылғы жылы жалпы 56 адам жоғалған, олардың ешқайсысында таппаған көрінеді. Орал қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы мамандары баспанасы, саяжай, гаражы және жер учаскесі бар азаматтарға жер және мүлік салығын төлеу керектігін ескертеді. Салықты 1-ші қазанға дейін төлеу қажет. Салық заңнамасында салықты уақытында толық көлемде төлеу керек деп жазылған.
Мәселен, бүгінгі күні көлік салық үшін арнайы жанар-жағаймай бекеттерінде қондырғылар орнатылуы тиіс болатын. Бұл туралы өткен жылдан бері айтылып келеді. Десе де кәсіпкерлер бұған құлықсыздық танытуда. Өйткені бір қондырғыны орнату шамамен 2,15 миллион теңге көлемінде шығын шығатын көрінеді. Қалалық маңызы бар аудандарға осы бақылау құрал жабдықтарын қондыру міндеттеледі. Сол мақсатында біздің қазір қаламызда 60 жанар жағармай станциясы, өзінің бүгінгі таңда 70%-дан жоғарысына осы бақылау жабдықтары орнатылды. Жиында кәсіпкерлер қажетті аппараттарды алғандарын, алайда оларды орнату барысында бірқатар мәселеге тап болғандарын айтады. Қондырғыны орнату барысында түсініксіз тұстар әлі де бар. Сондай ақ қыруар қаржын талап етеді. Сол себепті әлі де бұл мәселені талқылау қажет. Мәселен, бір қондырғыны орнату жоғарыда айтылғандай қыруар қаржыны талап етеді, ал түсініксіз тұстары әлі де бар. Ал бұл орайда сала мамандары үнсіздік танытып отыр. Түсер пайда шығынды жаба ма? Бұл жағы әлі беймәлім. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінгі таңда 47 мың оралдық жермен жылжымайтын мүлік үшін 480 миллион теңгедей қарыз. Бұл туралы Орал қалалық мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары мәлімдеп отыр. Биылғы жылдың шілде мен тамыз айларында 90 мыңға жуық азаматқа арнайы хабарлама таратылыпты. Салық заңнамасының өзгеріске ұшырауына байланысты қазіргі таңда азаматтар 2017 жылдың салығын биылғы жылдың 1 қазанына дейін кешіктірмей төлеуі тиіс. Бұл тек жер мен мүлік салығына байланысты орын алған өзгертулер. Сала мамандары межелі уақыттан асып салықты кешіктірген азаматтардан бере жақты өндіру үшін іс жеке сот орындаушыларға жолданады дейді. Сондай ақ салыққа қатысты заң жобасының өзгеріске ұшырауына байланысты ауылдық аудандық әкімдіктер салық жинау ісіне араласатын көрінеді. Яғни ауылдық жерде тұратын азаматтар әкімдіктерден жылжымайтын мүлкіне қанша қарыз екендігін біліп бере жағын сол жерден төлей алады. Күні бүгінге салық төлеушілердің назарына жергілікті салық жер, мүлік салығы, жеке тұлғалардың жер, мүлік салығын төлеу мерзімі салық кодексінде енгізілген өзгерістерге байланысты 2017 жылдың салық төлеу мерзімі 2018 жылдың 1 қазанына дейін де белгіленген. Күні бүгінге Орал қаласы бойынша 47 мыңнан астам салық төлеуші 480 миллион теңгедей берешегі бар. Облыс орталығында мектеп оқушылар арасында спорттық олимпиада бастау алды. Аталмыш спорттық жарыс биылғы оқу жылында ұйымдастырылмақ. Оқушылар 22 спорт түрінен өнерлерін ортаға салып, шеберліктерін шыңдамақ. Спорттық олимпиада ойындары жайлы толығырақ алдағы тілші бейнематериалында. Дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын спорттық олимпиада ойындары басталды. Шара өскелең ұрпақты саламатты өмір сүру салтына үйретіп қана қоймай, бұқаралық спортты дамытуды көздейді. Жыл бойы жас спортшылар түрлі жас ерекшелік бойынша сынға түсіп, шеберліктерін шыңдап, жеңімпаздарды анықтайды. Бұл шараның мақсаты, оқушылар спорт академиясының мақсаты өсіп жатқан жас жеткіншектерді жаңағы спортқа тарту, баулу, қала берді жаңағы қалалық жарыстардан жүлдегер командаларда жаңағы қаламыздың намысын қорғап облыстық жарыстарға қатыстырамыз. Биылғы жылы оқушылар 22 спорт түрінен сынға түседі. Спорттық сайысқа бірнеше жылдан бері қатысып келе жатқан өрендер бұл шараның маңызды түсін атап өтіп, өткен жылы ұйымдастырылған жарысты айтып берген еді. Жарыстарға мен өзі 2 жылдай қатысып келатырмын. Және менің ойымша спорт керек ол адам баласына әрбір адам бала спортпен шынығу керек деп ойлаймын. Былтыр қандай жетістіктерге қол жеткіздіңіздер? Былтыр біздер осы жарыста 2003 жылы арасында біздерде футбол өтті және одан бірінші орын алдық біздер 34. Мектеп оқушыларының басын қосқан қала біріншілігі мамыр айында қорытындыланады. Жарыстан оқ бойы оза шапқан спортшылар қала намысын облыс пен республика деңгейінде қорғамақ. Ажар Хамитова, Ербол Аманжин, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Қадірмен ағайын, осымен бүгінге түскен жаңалықтар легі тәмамдалды. Қаперлеріңізге сала кетейік, біздің жаңалықтарымызды әрдайымда www.tdk42.kz сайтынан немесе Instagram, Facebook, YouTube желілерінен толықтай біле аласыздар. Айтар әңгімеміз салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Тек жақсы жаңалықтарда жүздескен шағайын. Ауа райының демеушісі Дом Жалюзи дүкені. Дом Жалюзи, біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Орал қаласы Евразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8-7112-26-94-42.
не көлденен жалюзиді, рол перделерді, мультифактуралы жалюзиді, бамбуқтан немесе ағаштан жасалған көлденен жалюзиді, фото жалюзиді, фотобаспамен сюжеттің жалюзиді сатамыз және орнатамыз. Кермет үбелерді сатамыз және орнатамыз. Күңгірт кермет үбелер, сәтен және жылтыр кермет үбелер, фотобаспасы бар түбелер, төсемнің ені 5,5 метрге дейін.